Асығата Жетсай аудандық ауруханасы індет басталғалы бері 83400 тұрғынға қызмет көрсеткен. Өңірде қазіргі уақытта бір емхана, екі бастапқы санитарлық медициналық көмек орталығы, жеті дәрігерлік амбулатория жұмыс істеп тұр. Ауданда коронавирус жұқтырғандар саны басқа өңірлермен салыстырғанда айтарлықтай төмен. Нақтырақ айтсақ, бүгінгі таңда 175 төсек орынға арналған ауруханада 960 медициналық қызметкер бар. Оның 131-і білікті дәрігерлер мен 537-і орта буын медицина қызметкерлері халыққа сапалы қызмет көрсетуде. Барлық ақ халаттылар еліміздің бас мемлекеттік санитариялық дәрігерінің қаулыларын негізге алып жұмыс атқаруда. Ол тұрғындар мен медицина қызметкерлерінің денсаулығын қорғау мақсатындағы ауқымды іс-шаралар жоспарын түзіп, тиісті бұйрықпен қызмет көрсету. Аурухана құрылымы терапия бөлімі 30 койка, травматология, гинекология, хирургия, балалар бөлімі, үлкен емхана бөлімдері қызмет атқарады. Пандемия кезінде осы үлкен аурухананың бағанағы айтылған бөлімдері барлықтары ақшамдалып, барлығы провизорлық госпиталь болып қызмет атқарылды. Дәрігерлер науқастарды алдын ала жазылу бойынша қабылдайды. Сондай-ақ Дамумет мобильді қосымшасы арқылы кез келген тұрғын өзіне қажет уақытты таңдап емханаға келе алады. Қазіргі таңда мобильді қосымшамен халықтың 88,9% қамтылған. Қосымша арқылы пациенттермен жұмыс істеу өте ыңғайлы, дейді дәрігерлер. Оған қоса тұрғындарда медицина қызметкерін үйге шақырту сияқты мемлекеттік қызметтерді өз бетінше ала алады. Ауруханадан медбикелер келіп, балдарымды келіп, қарап тұрады. Сол үшін әкімшілікке де, ауруханаға да алғысым шексіз. Айта кетерлігі, COVID-19 ауруының белең алуына байланысты қазір вакцинациялау қарқынды жүргізілуде. Ол үшін тұрғындар мед орталықтарға барып, індеттен сақтанудың жолын таңдаса болғаны. Маржан Жұрабай, Асылбек Мансұрхан, жаңалықтар.